Қазақстанға жақын арада шетелден 3 банк келуі керек. Дәл осындай тапсырманы мемлекет басшысы жолдауында атап айтқан еді. Әзірге қай мемлекеттерден қандай банктердің келетіні белгісіз, десе де сарапшылар бұл шағын және орта бизнесті қаржыландыруға және корпоративтік несиелеуді дамыту үшін аса керек деп отыр. Жалпы шетелдік банктердің келуі экономикаға, халыққа қандай пайдасы бар? Экономистердің пікірін тыңдап қайтқан әріптесім тарқатады. Мемлекет басшысы жолдауында Қазақстанға әлемдегі белгілі дамыған 3 банкті алып келуді ұсынды. Елімізде 2013 жылдары 145 банк болған. Ол кезде шетелдік Ұлыбритания, Гонконг және Германия банктерінің филиалдары бар еді. Дегенмен елдегі кейбір жағдайларға байланысты олардың көпшілігі елден кетіп жабылып тынды. Бізде қазір Сауд Арабиясы, Түрік, Қытай және Ресейдің ғана банктері қалды. Бірақ Еуропаның қуатты қаржы институттары жоқ. Сондықтан мұндай бастаманың айтылғаны өте орынды дейді сарапшылар. Бірақ бәрібір дамыған, мәселе мынау Швейцарияның UBS, Францияның Париба деген сияқты банктермен әріптестік орнатқанымыз жақсы болар еді, европалық банктермен. Жаңа айттым ғой, бізде бір 5-6 мемлекеттің банктері бар, әсіресе мынау Ресейдің банктері жұмыс істеген еді. Бүгін күнде Ресейдің санкцияға түсуіне байланысты Ресейдің жаңағы ең үлкен Сбербанк, Альфа-банк және РБК банктері Қазақстаннан шығып кетуге мәжбүр болды. Үш келетін банк Қазақстан экономикасына жаңа леп береді дейді сарапшылар. Себебі өздерінің ұсыныстарымен келетін олар бәсекелестікті арттырады. Оған қоса бизнеске тиімді шарттармен несие де берілуі бек мүмкін. 21 банк – это не показатель. Вот для анализа, если вы хотите, да? 21 банктың болуы бұл қандайда бір көрсеткіш емес. Сараптама жасайтын болсақ, біздің көршілес Өзбекстанның өзінде 33 банк бар. Оның 12-сі мемлекеттің қатысуымен жұмыс істейді. Демек, мемлекет банк капиталының 80%-ға жуығын өзі бақылайды деген сөз. Осыдан кейін халықтың оған сенімі бар екені анық. Ал 33 банктың болуы таза бәсекелестіктің бар екенін білдіреді. Сондықтан бізге шетелдік дамыған банктердің келгені өте дұрыс. Дегенмен Қазақстан Еуропалық даму және қайта құру банкімен әріптестік байланыс орнатқан. Олар бізге банк жүйесін құруға, елдегі қаржы ұйымдарының жұмысын жақсартуға көп көмегін тигізді. Енді мемлекет басшысының осы тапсырмасының қалай орындалып, кейін ел экономикасына қалай әсер ететіні уақыт еншісінде. Жадыра Омаржан, Данияр Мүптекеев, Атамекен Бизнес.